Сәлеметсіздер ме, құрметті достар? Кәсіпкерліктің негіздерін оқып білуден бұрын сізге мынадай сауал төңірегінде ойлану керек. Ал менің кәсіпкер болып және өз ісімді ашқым келе ме? Аша аламын ба? Оған қабілетім бар ма? Өмірлік маңызы бар сауал өзіне ерекше көзқарасты қажет ететін сауал. Адамдардың өз жеке ісін ашуға ұмтылуының бірнеше себептері мынадай. Табысты бизнестің негізі болып табылатын белгілі бір талант пен қабілеті болуы керек. Қаржылай табысқа жетуге ұмтылу, шығармашылық жағынан өзін-өзі жетілдіру қажеттілігі, бостандық пен дербестік қажеттілігі, әрине өзінің сүйікті ісімен айналыспақ тілегі. Өз бизнесіңізді ашу жөнінде шешім қабылдамастан бұрын, сізге алдымен алдыға қойған мақсатыңыз бен оған дайындығыңызды нақты анықтап алуыңызды ұсынамыз. Кәсіпкерлікпен айналысып жүрген, кәсіпкерлік тәжірибесі бар адамдармен араласу артық болмайды. Олардың пікірін сұраңыз. Бизнесті жүргізудің барлық аспектілері туралы бизнесмендердің өз аузынан естіп білген жөн. Алайда олардан естіп білгендеріңіз сізді қорқытуы да мүмкін, немесе керісінше сізге шабыт беріп ынталандырар. Егер сіздің бизнесті құру жөніндегі ойыңыз уақытша мәселелермен байланысты болса, мысалы, өзіңізге лайықты жұмыс таба алмау, уақытша қаржылық қиындықтар, мұндайда кәсіпкерлікке ұмтылуға асықпаңыз. Кәсіпкерлік адамның соған толық берілуін және өзінің барлық назарын мақсаттар арнауын қажет етеді. Ол тәуекелдермен байланысты болып келеді. Алайда сонымен қатар даму мен өсіп-өркендеудің белгілі бір мүмкіндіктерін ұсынады. Жеке өз бизнесің бұл ермек емес, бұл күнделікті еңбек және өзің үшін ғана емес, өзіңнің айналаңдағы адамдар үшін, отбасың, жақындарың мен туыстарың үшін және бізге жұмыс істеп жатқан адамдар үшін жоғары жауапкершілік. Мұндай қадамды әркім жасай алмайды. Жалданбалы қызметкер санатынан, жұмыссыз адам санатынан, бизнестің меншік иегері санатына әркімнің ауысуына қабілеті жете бермейді. Кәсіпкер өз ісін құра отырып, тәуекелге бас тігуге және эксперимент жасауға әзір, өз өмірін өзгерткісі келетін әрі қажырлы түрде көп еңбек етуге даяр адам. Бұл тізімдегі ең қарапайым нәрсе білім. Оны өмір сүру мен еңбек ету барысында әдебиеттерден, оқулықтардан және өзге де ақпарат көздерінен алуға болады. Кәсіпкердің білімінің ең аз мөлшері бұл маркетинг пен сату негіздерін білу, өндіріс технологиясын білу, қызметкерлерді басқару негізін білу, қаржылық жоспарлау негіздерін білу, кәсіпкерліктің заң негіздерін білу. Бұл бизнесменнің білімі мен дағдысының толық тізімі емес. Білімнің көлемін арттырып отыруға болады және арттырып отыру қажет те. Оқы, оқы және оқы. Дағдылар. Бұл алған біліміңді практикада қолдана білу. Сіз қайсы бір іспен неғұрлым жиі айналысып отыратын болсаңыз, сол істі сіз барған сайын жақсы атқара беретін боласыз. Дағдылар практикалық қызмет барысында қалыптасады. Жеке тұлғалық сипаттамалар. Бұл адамға индивидуум ретінде тән болып келетін, оны өзге адамнан ерекшелігін көрсететін қасиеттері. Бұл бізге бизнесте себін тигізіп немесе керісінше табысты болуға кедергі болатын нәрсе. Бәрімізге белгілі адамның мінезін оның мінез құлқы көрсетеді. Кәсіпкерлік тәртіп. Бұл көшбасшылық қасиеті мен ұйымдастырушылық қабілеттер жиынтығы. Кәсіпкер үшін ең басты қасиеттердің бірі өз-өзіне және өз күшіне деген сенімділігі. Адамның сенімділігі оның мінез құлқынан да көрінеді. Ол өзгелерге өз ойын жеткізе алады. Ол өз сезімі мен әсершілдігін байқата біледі. Оның өз көзқарасы бар. Ол өзгелерге өзгеше пікірді ұстану құқығын береді. Ол белсенді және бастамашыл. Ол өз мақсаттарына қол жеткізуде табандылық байқатады. Ол өз бетінше шешім қабылдай біледі. Бизнесті жүргізу адамды білімінің арттырып, жетіліп және дамытып отыруға міндеттейді. Алайда кәсіпкер үшін ең маңыздысы мотивация. Өз өмірін өзгерткісі келу, өз ісімен айналысқысы келу, өз күші мен мүмкіншіліктеріне деген ішкі сенімі.
Siz tәуелсіз болуды қалайсыз. Сіз ақша табуды қалайсыз. Сіз отбасыңыз бен жақындарыңызды осыған сендіре аласыз. Сіз өзіңіздің табысқа жететініңізге шын сенімдісіз. Тек осындай жағдайда ғана сіздің талабыңыз үлкен табысқа жеткізеді. Осындай ынта-жігеріңіз қиыншылықтар мен кедергілерге қарамастан ойыңызды жүзеге асыруға көмектеседі. Сонымен бірге кәсіпкер тек өзін ғана ынталандырып қоймай, айналасындағыларды да, бизнестегі серіктестерін, қол астындағыларды, клиенттерді позитивті энергиямен жігерлендіре білуі керек. Табысты кәсіпкерлер деген кімдер сұрағына АҚШ-тың ең тез өскіш компаниялары ішкі көзқарас деген атақты монографияның авторы Стори кәсіпкерлерге тән сапалар туралы ойлана келесі анықтауларды оларға береді. Олардың күнделікті көздеп отыратын арманы бар. Олардың өнімдеріне немесе қызмет түрлеріне деген шексіз сенімі. Олар әрдайым бір нәрсе жасауға талпынып отырады. Өнер тапқыштар. Олар қайсарлы және табанды. Олар пайда көруді мақсат етеді. Табысқа жетуді мақсат етеді. Алдын ала бірнеше жылға арнап жоспар құрады. Өзінің артықшылықтары мен кемшіліктерін өзгелерден жақсы біледі. Барлығын қайта бастаудан қорықпайды. Олар үшін ақша басты немесе жалғыз ғана ынталандырушы мотив болып табылмайды. Олар барлығын өздері жасайды. Олар аздаған өзгерістердің мәнін, олардың бизнесте табысқа жетуде тигізетін әсерін түсінеді. Олар өсуді қалайды. Тұтынушының басымдылыққа ер рөлін түсінеді. Үлкен тәуекелге бара жатырмын деп ойламайды. Олар жинақты. Өздері шын қалайтын нәрсені сұрайды. Олар нарыққа өте сезімтал болып келеді. Оларды қорқыту оңай емес. Олар бөлісуге дайын. Нағыз кәсіпкер табысқа ұмтылатын адам. Табыс бұл қайсыбір мақсатқа қол жеткізудегі сәттілік, жұмыстағы жоғары нәтижелері үшін көпшіліктің құрметіне ие болу. Кәсіпкерлік табысқа бірнеше факторлардың әсерінің арқасында қол жеткізіледі. Сәттілік немесе жолы болғыштық. Керек уақытта керек жерде болды. Мүмкіндігін жібермейді. Сынап көру мен қателіктер жасау әдісімен түрлі нұсқаларды іріктеу әдісімен белсенді түрде іздену. Білікті есеп және оңтайлы нұсқаны таңдау. Өз ресурсын пайдалану. Білімін, шеберлігін, дағдылары мен жеке сипаттамаларын. Жоғары дәрежедегі мотивация адамның алдына қойып отырған мақсаттарына қол жеткізуге деген ниеті. Әрине, табысқа жетудің аса маңызды факторына өз-өзін мотивациялау жатады. Адамның дамып отыруға деген ниеті, оның мақсатына жетелейтін ішкі күші. Мотивацияның күші мақсатқа жетудің жылдамдығын белгілейді. Кәсіпкердің мотивациясы ең алдымен оның өзіне байланысты болады. Өз-өзін оптимистік сарында ұстау, ертеңгі күннің көре білу және соған бүгін әсер ете білу бұл іскер адамның ұлы шеберлігі. Сіздің оптимистік көзқарасыңыз сіздің қызметіңізге тікелей әсерін тигізіп отырады. Сергек және көңілді болыңыз. Стратегиялық тұрғыдан ой қозғауға, келешекті көріп, соның болжап және жоспарлап отыруға тырысыңыз. Позитивтік көзқарас табысқа жетудің кепілі. Әзіл сіздің міндетті түрдегі